Қарағанды жарық компаниясы халық алдында өткен жылға атқарылған істер бойынша есеп берді. Есепті кездесуде инвестициялық және жөндеу бағдарламаларының орындалу барысы туралы ақпараттар айтылып, 2017 жылға арналған жоспарлар ұсынылды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өңірдегі ең ірі энергия беруші ұйымдардың бірі болып табылады. Компанияның негізгі басты мақсаты энергия желілеріне қосылған тұтынушылардың барлығына электр энергиясын сапалы және үздіксіз тарату болып табылады. Бұл мекеменің қызметтерін Қарағанды қаласының халқы сонымен қатар жүздеген кәсіпорындар мен ұйымдар күнделікті пайдаланады. Айтып өтер болса, компания 15 аудандық электр желілеріне 105 шағын станцияға, 1883 жиынтықты трансформаторлы шағын станцияларға және 21,4 000 километрден астам электр желілеріне қызмет көрсетеді. Мы ежегодно отчитываемся перед населением. Біздің компания жыл сайын халық алдында есеп беріп отырады. Жиын барысында тарифтердің бағасы техникалық, экономикалық жоспармен бөлістік. Биылғы жылы Қарағанды жарық компаниясы абыройлы жұмыс істеді. Жылыту маусымда ешбір апат орын алған жоқ. Жиын барысында компания қызметкерлері Қарағанды қаласы мен аудандарын энергиямен қамтамасыз ету сенімділігін және электр қауіпсіздігін арттыруға бағытталған бірқатар жоспарлармен бөлісті. Сондай-ақ бұл жұмыстардың біразы жүзеге асырылып жатыр дейді мамандар. Бұл компания бір жыл ішінде 37 жаңа тұтынушымен электр энергиясын беру және тарату бойынша шарт жасаған көрінеді. Тарифная смета, то есть потребители нам оплачивают. Жылыту маусымын біткен бойда біз өнде жұмыстарынан бастап кеттік. Осы уақытқа дейін кейбір құрылғыларымыз толық жаңартылды. Енді алдағы уақытта қуаты 10 киловольт болатын жаңа электр станциясын саламыз деген жоспардамыз. Компанияның инвестициялық бағдарламада басым бағыттарының бірі нормативтен тыс ысырапты және қуат жүктемесін азайтуға бағытталған. Жоспарланған жұмыстардың ең бастысы Тихоновка кентінде салынатын электр станциясының құрылысын сәтті аяқтау. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.